Алматыда балалар мен ересектерге арналған сиқырлы әуендер атты қайырымдылық концерт өтті. Бұрын соңды Лондон, Сан-Франциско, Токио, Сидни, Париж және Мәскеу қалаларының сахналарында орындалып келген жаңа жанр енді Қазақстанға да жетті. Сиқырлы әуендер жанды музыканың синхронды орындалуымен ерекшеленетін кино көрсетілімнің жаңаша форматы. Алматы қаласы әкімдігінің эстрада симфониялық оркестрі бұл шараға 42 айынан бері дайындық жұмыстарын жүргізіпті. Бүгін біз керемет концертті сұнып отырмыз. Сиқырлы әуендерге ең үздік анимациялық шығармалар топтастырылған. Мұнда балалар сүйіп көретін Суық жүрек, Арыстан патша, Ару мен Қобыжық, Аладдин сынды фильмдер бар. Мақсатымыз көрермендерді әсіресе жас ұрпақты сүйіп көретін шығармаларындағы классикалық музыканы жанды форматта дыбыстап, үлкен экран алдында тыңдату арқылы тәрбиелеу. Тәуелсіздік мерекесіне ерекше тарту болған сыйды алматылық көрермендер жылы қабылдады. Жаңа форматтағы жаңа жобалар легі мұнымен шектелмейді, дейді қала әкімі. Сіздерді біздің ең ұлық, ең үлкен қымбатты мерекеміз тәуелсіздік күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Елбасы айтқанда, Алматы ол тәуелсіздіктің алтын бесігі. Сондықтан осы мереке құтты болсын. Біздің елімізде керемет жақсы жетістіктер көп болсын. Біздің балаларымыз болашақта ең дамыған 30 мемлекеттің арасынан табылып, бақытты ұрпақ болсын.